Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Даршын Кз арнасы. В общем, достар, менің арнамда өте керемет видеоролик шығып жатыр. Енді өздеріңіз білесіздер, енді 2 күн сайын сіздерге күндігі видео түсіріп жүрмін. Сол үшін, достар, енді, е, мына шығарып жатқан үшін ренжімейсіздер. Е, видео түсіріп жатқан кезде мешать етеді, енді кешірім сұраймын ана шығарып қалған үшін. Достар, енді айып етпейсіздер. В общем, сол енді, достар, енді видеоның тақырыбынан көрген шығарсыздар қандай видеоролик екенін. В общем, Play Markеттегі ойындарды Free Fire'да сет қылып көретін боламыз, қалай болады екен, ол реакция жасаймыз. Енді видеомызды бастай берейік. Енді складқа кіріп, енді бірінші орын, бірінші сетімізді жасай берейік. Бірінші сетіміз енді PUBG Standoff. Короче, Standoff бірінші ойынымыз. Енді осы шашты киемін. Енді денеге мынандай тюрьманың мынандай нәрсесін киемін. Енді ұқсады ма, ұқсамады ма, комментарий жазып кетіңіздер. В общем, сол енді, достар, осындай сет болды деп ойлаймын. Енді әдемі сет болды деп ойлаймын. Енді сол, в общем, достар, енді қараңыздар, эмоция жасап, бәрін көрейік, тексерейік. В общем, сол енді әдемі сет екен. Короче, достар, енді сол үшін, достар, енді тағы бір ойынды қайталайық. Енді, в общем, арт жақтан машина өтіп жатыр, енді сол үшін кешірім сұраймын. Енді шум шығарып кетті, анау мынау. Короче, өйстіп видео түсіріп жатқан кезде мешать бар ғой маған, өмір бар ғой, терезені жапсаң, ыстықтап кетесің атаң. Сол енді, в общем, достар, енді біз тағы бір енді не қайталасақ болады? Е, кешірім сұраймын, достар, енді а деп кеткен үшін. Енді біз Clash of Clans қайталайтын боламыз, достар. Сол, в общем, Clash of Clans қайталайтын боламыз. Мына масканы шешіп тастайтын боламыз, енді сақал киетін боламыз, енді денені киіп алатын боламыз, Рич деген денені. Короче, осындай болды. Енді фри, енді онша қатты ұқсаған жоқ. Ана сақал сары болғанда, енді сәл сәл болсын ұқсайтын еді. Е мое, в общем, сондай, достар. Короче, енді қараңыздар, осындай эмоция, бәрін жазып көрейік. Енді әдемі болды деп ойлаймын, бірақ шашы онша үйлеспей тұр. Енді, короче, сәл сәл болсын үйлесіп тұр. Енді сары болған соң кие саламын ғой. В общем, достар, сол енді тағы бір эмоция жасаса керек. Е, мынандай бір эмоция жасай салайық. Достар, мен енді бұны бішке шығып жатқаным үшін ренжімейсіздер, просто әдемілік үшін шығып жатқанмын ғой. Эмоция жасап, анау мынау мақтанып жатқан жоқпын. В общем, сол енді, достар, біздің енді жау, жау деп қой, в общем, қарсылас ойын, бізге қарсылас ойын. В общем, енді қазір қайталайын деп жатқан нәрсеміз, в общем, қазір енді айтатын боламын. В общем, енді бізге ол фри PUBG Mobile ғой. Короче, енді, достар, ренжімейсіздер, PUBG Mobile қайталап жатқан үшін. Ешқандай андай не емес бұл. Енді ақты киіп алайық, осы галстугымен бәрі ұқсайды деп ойлаймын. Енді, в общем, ұқсады деп ойлаймын, достар. В общем, сол мынаны шешіп тастай салайық. Енді, в общем, осындай болды деп ойлаймын. Мына басындағыға мән бермейсіңдер, басқа нәрсе, ештеңе таппадым басқа. Енді, в общем, сол енді, қараңыздар, осындай сет болды. Енді, е мое, енді басын сәл өзгертіп көрейік, сәл тағы бір сетте бір нәрсе тапсақ, көретін боламын. В общем, короче, достар, енді ешнәрсе жоқ екен. Е мое, қазір лоббиға барып эмоция жасап көрейік. Е мое, осындай сет болды. Енді ақ түстен енді ұқсады деп ойлаймын, достар. Енді ана басы сәл сәл ұқсамай қалды. В общем, сол енді, достар, енді осындай тағы последний эмоция жасай салайық. Енді дұрыс сөйлей айтсам, ренжімейсіздер. Сол, в общем, достар, енді қайтадан складқа кіреміз да, енді Shadow Fight деген ойын бар ғой, көбілеріңіз білетін шығарсыздар. Енді сол, в общем, соны қайталайтын боламын. Енді қап қара, полный қара керек, ол үшін бізге қара, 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 қара. Так, так, осыны киетін боламыз. Енді, в общем, осы масканы тағып саламыз, мынаны тағып ала саламыз. Енді қара кроссовки киетін боламыз. Енді жазып штаны ангел дейтін кроссовканы киіп ала салдық. Енді осы ұқсады ма, ұқсамады ма, комментария жазып кетіңіздер. Е мое, дракон шығады артынан, ебать, кайф қой осы бар ғой. Осы пропуск әдемі еді бар ғой. Е мое, е мое, достар, енді қалай, ұқсады ма, ұқсамады ма? Шудовитқа қалай қара түстен істедім енді. В общем, сол енді, достар, енді тағы последний эмоция жасап жіберейік мынандай бір. Е мое, фу, че, чоу, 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 чоу деп отыр ғой атына мініп алып. Ема, енді, достар, енді тағы бір жүретін ойын бар. Е мое, енді қандай екенін білмеймін, мына жақта шығып тұр. Енді атын білмеймін дұрыс, енді ағылшынша білмеймін. С бір сдан келе ма, сондай бір нәрсе. Короче, енді соны қайталап көретін боламыз. Енді бізге енді халяваға берген бір нәрсе керек қазір, бір нәрсе қазір мынау керек. Содан кейін енді бізге, так, енді бір, е мое, қақтасын. Е мое, е мое, осындай кезде таба алмай қаламын бар ғой. Так, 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 а, міне, осы керек, короче. Енді енді мына жерінде наушник бар, сол, короче, еще сары, соған бола алдым енді. Сол, в общем, достар, енді ұқсады ма, ұқсамады ма, комментарий жазып кетіңіздер. В общем, сол. Енді бұл сеттерді кимей ақ қойыңдар, бұл просто сет, кию үшін құрастырылған сет емес, бұл әшейін Плей Маркеттегі реакция ғой, короче, реакция істеген болатын. В общем, кимей ақ қойыңыздар бұл сеттердің ешқайсысын енді. В общем, сол. Енді осындай видео болды. Енді қазір өзім киімді киіп, сіздермен қоштасып алайын енді, достар. Әйтпесе болмайды мына бомжарский сетпен, бомжарский емес енді, нормально, короче. Так, енді менің любимый сетім киіп ала салайын, достар. В общем, қазір бір минут күте тұрыңыздар. В общем, кроссовки кисем болды, короче. Енді, достар, короче, енді болды, достар. Енді осы видеоролик сіздерге ұнады деп ойлаймын. Барынша енді ұйқастырып, құрастырып, өзім құрастырып, сөйтіп не қылдым. В общем, достар, осы видео ұнаса, міндетті түрде менің арнама тіркеліп, лайк басып, мені қолдап кетіңіздер. В общем, сол, достар. Енді сіздермен бірге болған мен, Даршын KZ арнасы. Ал пока, пока, чао.